экранға мен неше түрлі фото шығарайын, сол фотоға қарап қандай ән екен тапқан адамға мына жердегі неше түрлі сый-сияпатты берем де тұрам. Дайынбыз ба? Сонымен, құрметті ағайындар, ән жұмбақ болсын, бізден экранға қараймыз. Бірінші фото, егер жігіттер дайын болса, міне, стоп деген жазу, бұл қандай ән? Шелек ұстабаған әдемі қыз тұр. Жоқ, әнді айталсаңыз келіңіз, пожалуйста, үтік береміз. Айтасыз ба? Келіңіз. Сіз ішіңіз піса қалыпты ғой, ағалар. Келіңіздер, ішке қарай кіріңіздер. Қақтан жатсыздар, ағалар, сіздер? Отыра қалыңыздар, бізде деген қырғын жұмыс болайын деп жатыр. Асамак маған. Өлі, мен бетіме сүйгені, аға не болып, бәрі. Мама, аға болып, бетіме сүйгеніз. Апалар сүйіп отқанда. Тәте, келіңіз. Фотоны шығарайықта жігіттер күйіп кетті ма? Так, стоп деген жазу, екі шелек ұстабаған қыз. Бұл қандай ән? Атыңызды біліп алайық? Света. Света ханым, бөлесіз сіз. Басынан бастап айтайық. Бақытқа бөлесіз. Бақытты бөлесіз. Бақытпен бөлем. Ән айтайықшы. Айтам. Таңертеңнен бір сұлу қыз суға келеді. Суға келеді. Суға келеді. Тоқтаңыз, сұлу қыз, су іздеген. Танысқым келіп тұр сізіңменен. Айтыңыз, атыңыз кім болады? Не қыл? Айта біреу ма? Отырыңызшы. Таң атпай жүрген қыз ғой, қасына біреу ат шектек белу керек еді ғой, сіз деген айтпадыңыз ғой. Сіз қате айтып тұрсыз. Отырыңызшы. Бөле апа, бірақ шығып күшті ән айтқаныңыз үшін рахмет. Света. Светаға қошемет. Мына әнді, мына оп-оңай ән ғой, кім білет кәдімгі ат жетектеп деген сөздерді айтатын ше? Кім айтады? Айтасыз ба? Біздің апаларымыз күшті айтатын бар еді. Ішінде келіңіздер, ұялмаңыздар. Келіңіз. Ой, бір. Апа, мына өлеңді білесіз ба? Мына өлеңді білесіз ба? Таңертең мен дейтін сушняк қыз ғой. Білесіз ба? Ойбай, сіз айтпақшы, ентігіп тұрсыз. 6-шы этажға шыққан сияқтысыз. Білмейміз ба? Білсеңіз айтыңызшы, апа. Деп тұрып айтыңызшы. Шаршамаңыз, апа. Тоқтаңыз, сұлуға су іздеген. Танысқым келді. Сіз ажимайын істеп келгенсіз ба? Жаман шаршап тұрсыз ғой кәдімгі. Жоқ, Света, саған өлең айтуға болмайды енді. Сізге тек отыра беру керек екен, тамақ ішіп. Рахмет. Біздің енді Света сияқты айтатын адам таба алмадым мен. Тоқтаңыз, сұлу қыз, су іздеген, енді бір қалғаны болып кеткен ән ғой. Рахмет, Света. Сіздің әніңізден тоқтатамыз. Келесі ән. Бірден тауып алуға болады, фотоға қарап. Жігіттер, 4 деген цифр тұр, ұлты татар жігіт. Сосын Қайрат Нұртас тұр. Мына жерде қарындасымыз. Келіңізші. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз ба? Атыңыз кім? Алтынай. Не может быть. Алтынай ханымға қошемет, ардақты ағайындар. Мінекей алдарыңызда. Кеттік, Алтынай. Четыре татарина, кому это надо, никому не надо. Өтірікшісің, Алтынайсың. Четыре татарина деген жоқ шығар енді. Четыре татарина деген татара деп айтады. Әнші болмасаңыз неге шығасыз, Алтынай ханым, айтыңызшы. Четыре татарина, кому это надо, никому не надо. Енді әдем болып кетті. Кәдімгі шығып, қараңызшы. Четыре татарина, и блатной казах дейтін бар. И блатной казах айтады. Кетті қал. Четыре татарина, кому это надо, никому не... И блатной казах. Кім андай, біле ма? Дұрыстап күшті. Апа, қалай, ентігіңіз басылды ма? Білесіз ма өлеңді? Ай, қош. Жоқ, Алтынайға қошемет тұрайық. Мен енді Алтынай күшті айтқаныңыз үшін өзің таңдап аш, мына жерден. Алтынай, сен
үш рет айттым. Шетери татарина деп айтыңыз. Ұнағанын алыңызшы, Алтынай. Не аласың? Бәрі үтік. Ол 5000. Ойнап айтам, Алтынай, сіздің таңдағаныңызды алдыңыз. Рахмет. Кім болып келдіңіз тойға? Көршісімін. Енді бізден өтік сұрамаңызшы. Біздің көршілердің әдеті ғой, өтігің бар ма? Өмірі біздің үйдің өтік істемейді әйтеуір. Көрші жағалап жүреміз. Пилесосқа рахмет, сыпырғыш сұрайтын ек баяғыда. Алтынай, рахмет. Келесі ән, Света, көрші апа, көрші қыз, көрші, рахмет саған, бұтам. Света деп бұға, Алтынай екен ғой. Келесі ән, баклажан тұр, апа, аға, ата, сіздер білетін ән, десең. Ой, ба, құдаша, келіңіз, қошеметір қойыңыздар, құрметті ханымдар. Біздің құдашамызды көрдіңіздер ма? Біздің Бекжанға кім боласыз? Жеңгесі болам. Атыңыз кім? Майра. Майра ханым. Биін көрдіңіздер ғой? Биін көрдіңіздер ғой? Мен қазір ортаға шақырсам бұл кісі шықпайды. Сондықтан арамызда жігіттер болса, Майра құдашамызбен билейтін. Бар ма? Бар ма, құрметті ағайын? Өлә барлықтарын бүйтіп қалғандарын, не? Сонда бір кіші табындардан ап шығып, мен білеймін дейтін бір жігіттің. Сонда обязательно руды қозғау керек па, братан? Ассалаумалейкум. Ал, атыңыз кім? Бекетай. Бекетай? Мен андай бір Данияр деген сөз күткен ғой. Бекетай. Бекетай аға, кеттік. Тансуя. Рахмет, бәке, не деген мәдениетті бей мынау? Рахмет, мен сәл қорыққам, бүйтіп, андай өзі бір адамдар билеген кезде елеріп кетеді ғой. Бірақ құдашамен күшті билегеніңіз үшін мынаны жеңгеме апарып беріңіз, құдашаға мен одан да күштісін беремін. Орныңызға барыңыз. Бекетай, рахмет, Бекетай, атыңды ауыстырма вообще. Рахмет, күшті билегеніңіз үшін рахмет сізге. Баклажан тұр, Лада дейтін машина тұр. Құдағай, білесіз ба, құдаша? Айтыңызшы. Лада седан, баклажан. Құрметті ханымдар мен мырзалар, мен қазір музыканы қосам, құдашамызға көмектесіп жіберейік, жастар жағы. Баклажан деген жерін сіздер айтыңыздар. Кімнің дауысы ерекше шығады, мен соған подарок беремін. Кеттік. Музыка. Лада седан. Мама, еще раз давай, кеттік. Лада седан. Ойба, ана аяқтағы бағана бірінші шыққан Райхан, сен ба? Рая? Красавица, еще раз давай, кеттік. Лада седан. Біздің құдашамызға көмектеріңізге рахмет. Мен қазір өзім бір кісі шықты. Наяқта подарок берем деген апалардың өзі баклажан деген дауыс. Құдашамызға не берсем екен? Кім? Гүлбану? Гүлбану, нең бар тыққан-пыққандарыңнан? Необычный подаркілеріңден не? Ойба, надай береш. Майра құдашамыз сізге фен бер. Аяқта фенден де күштісі бар ғой. Мынанда екеуін бірден берем. Шымкенттен келдіңіз ба? Жоқ, Алматы. Онда біреуін берем. Ойнап айтамын, Майра. Жеңгесіз ғой. Біздің Бекжан туған жеңгесіз ба? Абысының Алматыда тұрар екен, нормально. Қошемет тұрған Майра құдашамыз. Рахмет. Көрдіңіздер ғой, оп-оңай, ойлансақ, логикалық сұрақтар, енді жауабын тауып алға болады. Келесі ән, жігіттер, айтыр, қара қатыны, келіншек тұр. Қара қыз тұр, латиноамериканец болу керек. Ай. Енді луна тұр деген сияқты, луна тұр, сосын луна тұр, қара қыз тұр. Кім айтады?
Света, сізден басқа адам жоқ ау ән білетін. Света, пожалуйста. Айгүл. Ай, қарағыз, қарағыз, бізге де бір қараңыз. Рахмет. Тамағыңды ше? Шайыңды спокойно. Света, рахмет, молодцы. Светаға мен бірдеңе өтіп берем. Ай! Мен бір түсіндіріп өтейін. Бұл ән 91-92 жылдар шыққан қазақ, ұйғыр мен өзбектің әніне билеп жүргенде Шымкенттен шыққан ағамыз осы әнді шығарып бүкіл қазақты билеткен. Ойба, құда, келіңіз ортаға, қошемет тұрып қояйық, құрметті. Біздің құдаларымыз не деген бейшілер, құдалашамыз бар. Сонда бір табынның қыздарының жоқтығы ма? Бір бар ма? Біздің, Света. Келіншегі табын екен мына кісінің. Ой, молодцы. Келіншегім табын дейді. Өзіңіздің ұрыңыз қоңырат па? О, божбан, жаңғырғанда бізде божбандар көп. Менің енем божбан, саламатсыз ба? Света, құда баламызбен билейсіз ба? Света, сен мен помощнигім бұш. Кеттік, атыңыз кім ағай? Бейбіт ағай деп пон ғой, кеттік. Неғып жүрсіздер? Бір жерде бүйтіп. Кәдімгі бибили беріңіздер, иә? Музыка! Света ханымға өзім шақырам, мына кісі шамал драйвы жоқ екен. Әнді айтайықшы құрсын. Айтыр, қара қыз тұр. Фотоға қараймыз, бәкең тапты. Ай, ақ сәулем, сенің жақсының болайын. Ай сәулем, мен де сенің жақсы әнің болайын. Ай, ақ сәулем. Рахмет. Мына жерде кім Гүлбану? Мужской тарелкалар жоқ ма? Құда баламызға бірдеңе алып беріңізші, құда балдарыңызға. Жаңа бердік қой. Айтпақшы, қасында ол кісінің келіншегі табыны. Ойбай, наңғара, бритва бар. Наңғара. Мынау ең қымбат бритва аэропорттан алғанбыз. Бәке, аман болыңыз. Бәкеге қошемет, молодцы. Рахмет. Келесі ән. Енді мынаны бәріміз табатын шығармыз. Ауыл, Қошақан, бағанағы кісінің қызы, қара қызда. Сосын кім айтады? Ауыл, Қошақан. Кім айтады? Ал, мына жақтың апалар тыңдашы енді. Ал, тәте. Жаздапамның ауылына барып едім қыдырып, бір Қошақан алдымнан шыға келді жүгіріп. Ақ маңдайды ай мекен, Қошақаным қайда екен, кеттім оны сағынып, Қошақаным қайда екен. Шекер мекен, бал мекен деген жерін ұмытып кетті, берме? Апай, мынау сізге аман болыңыз. Жаздатамның ауылына барып едім. Рахмет. Келесі ән, осылай жаймен таба берейікші, опаңа екен. Келесі ән, жігіттер жылдамдатайық. Батыр тұр, ақын тұр, әкім тұр. Батыр кім? Ой, қасына орайыншы сіздің. Ал, орныңыздан тұрыңыз, атыңыз кім екенін айтыңыз. Артқа жаймен бір шақ жасаңыз. Атыңыз кім? Жәмила.
әкім болар ма екенсің? Бірден армандамайықшы. Бірінші батыр болсын бала. Батыр болар ма екенсің? Батыр болар ма екенсің, елін қорғаған? Ақын болар ма екенсің, елін жырлаған? Ақын болар ма екенсің, елін жырлаған? Әкім болар ма екенсің, елді қорғаған? Жаман өтірікшісіз ғой сіз, Сіз екі рет ақын қылып жүрдің ғой. Есіне түсірамай тұр, ақын болар ма екенсің? Бұл жерде жазылып тұрған жоқ. Рахмет, аман болыңыз. Батыр болар мекенсің, алып туғалы, ақын болар мекенсің, жазар Рахмет. Келесі әнді тыңдайық. Өтірік айтпай, интернет қарап, сөйтіп айтып. Ай, күн, мен. Ай, күн, мен. Айда тұр, күнде тұр, менде тұрмын. Айда тұр, нарада, күнде тұр. Айтыңызшы. Мен емеспін. Айтыңызшы. Мына жерде айтып, қасыңыз, айтамаймен деп қалатындарыңыз, Айым екен ай. Күнім бекен ай, өзі сұлу, өзі жас, кімнің байы екен ай. Жүріңіз. Айым бекен ай, күнім бекен ай, өзі сұлу, өзі жас, кімнің жары екен ай. Айым бекен, атыңыз кім? Қарлығаш. Қарлығаш. Көктемде келдің ба? Жоқ, бұл мен жайлы ән айтқаннан кейін ондай необычный бірдеңе беріңдерші. Давай мен сізге 10 мың теңге берейін, осын тапқаның үшін. Бола ма? Мынау 5 мың, үшіка 10 берем. Қарлығаш, тұра тұрыңыз. Спонсор бар бізде, құрметті ағай. Бүгінгі тойымыздың демеушілеріміздің бірі, жанашырымыз біздің Бекжанның досы, күйеу жолдасы. Ассалаумағалейкум. Атыңыз кім? Нұрсерік. Нұрсүйер? Нұрсерік. Шымкенттен келдің? Жоқ, Алматы. Алматыдан Нұреке. Қандай күшті алып бұлға батыр жігітсіз. Бар ма? Бар. Студентсің ба? Жоқ. Онда беріңіз. Ойбай деп алып алғаныз? Өзіне күйеу балам, оның алмағы да салмағы да көп шығар, өзіне қайтарайық. Ойбай, күйеу бала аяқты отыр. Қойш, Қарлығаш, ешкімге жаның ашымай қойшыш. Қазір біреуді бердің ба? Рахмет, апа, отыра беріңіз орныңызға. Мен сізге 10 мың алып бердім, еще шаш таразға алып бердім, шаш кептіретін. Қарлығаш ханым, бөліспейсің ба? Процент ондай жоқ па? Қарлығаш, қош, жоғалтып ал ақшаңды да. Үйіңе барып, қосқан кезде фенің күйіп кетсін. Ойнап айтам. Нұреке, сізге рахмет көп-көп, аман болыңыз. Красавчик, бар ма тағы да ақша? Нұреке, сіз спонсорсыз ғой, 10 мыңмен бітті ма, жоқ па? Бар ма? Таблат шары, Каспийде ма? Болды, Каспий істеп тұр ғой. Мына кісі күшті, сондай жомарт жігіт екен. Андайшы, жоқ дегенді де әдемі жеткізді. Тағы бар ма? Күліпше, жоқ дейді. Андайшы, бар деген сияқты. Жоқ деп отыр. Рахмет, біздің Бекжанның шашбауын көтеріп, неше күннен бері қасында жүрген жан досы ғой. Ертең Нұреке, сен үйленсең, Бекжан сенің тойыңда әшейін көтеріп тастайды. 10 мыңға 10 мың қосып, үстіне 200 мың береді. Не істейсің ал? Бақытты. Келесі ойын, сізден сұраптым ғой, давай. Үтік берейікші, мынандай тифаль бірдеңе берейікші. Мынаны алматылықтар біледі. Музарт тобының әдемі әні. Алматы тұр, білетін адам келіңіз. Келіңіз, Алматы туралы ән. Сағындым Алматымды деген кім? Келіңіз, жүгіріңіз, музыка қосып жіберіңіз. Сосын берейміз, келіңізші. Ана жерде тұрып қалдым. Саламатсыз, айтыңызшы. Алматының түндері ай, Алатаудың салқын самал, Алматының түндері ай. Ол емес қой.
Ал, тағы бар менде дейді біреу. Көрейік ал, не екен? Қайсы? Еске алам көк төбені, Тағы бар ма басқасы? сағындым. Отырасыз ау. О, міне. Аға, шашты қайыр бағана мен бетінен сүйген аға. Айтыңызшы. Қызыл алма, қызыл алма. Қызыл алма, Алатаудың салқын самалындай дегенге отырасың да? Олай емес қой, брат. Қызыл алма деп қояды. Музарт тобының әні ғой, бағанан әппақ қыз дедік қой. Қалалық қыз жаным Фарида дейді. Әппақ келін әкелем, Алматыдан әкелем, қызыл алма жеп өскен. Әппақ келін әкелем. Алматыдан әпкелем. Рахмет. Ағаны сізге бар ғой, вообще жоғанды айтқаныңыз үшін берейінші. Қызыл алма, Алатаудың салқын самалындай дегісіге отыр ғой да. Ой Алла. Келесі ән. Мен осы последний екен, аузын жауып тұрған қыз, ұйықтап атқан бала, басы есікке қыстырып қалған апа. Бізге тең келетін жер жоқ қой. Ол емес. Әппақ гүлге қарап, жалпы әнді осы жерден айтып жіберуге болады. Аузын жауып тұрған қыз, ұйықтап атқан бала, басы есікке қыстырып қалған апай, қазақ апа емес ол, Португал. Португалияда тұратын апа дейсің да, қазақ. Енді айтыңызшы фотоға қарап соны. Аппақ гүлдер. Қайсы? Ой, дұрыс, маяқта құдаларымыз айтсыншы. Құда, өзің ұйықтатып жібеш. Тыңдаңыздар, құрметті ағайын, фотоға қараңыздар. Құдаларымыз басында бүйтіп шаршап келеді, белсен. Сөз тапаймын айтуға. Айтыңыз, давай. Сөз тапаймын айтуға. Мен жүремін қысылып. Аппақ гүлдер. Айтыңызшы. Не могу. Не могу дейді. Құда, сіз өлең дұрыс айтқан жоқсыз, сонда да шайнек береміз. Істемейді почти. Аман болсын. Мен жүремін қысылып, түсімде жүрсің ғой. Рахмет. Бағана қызыл көйлек киіп алған ханым келдіңіз да осы жерде, менде тағы біреу бар деп үш өлең айтып жатыңыз ғой. Сол кісіге бір подарок беріңізші, бритва ма не бар? Мынаны беріңізші, міне. Біздің бөлелер күшті столда отқан. Қызыл розовый киіп алған тәтеме беріңіздер. Рахмет. Біздің енді құрметті ағайындар подаркымыз жетеді. Алдағы уақытта сый сияпат бере жатамыз. Енді мен орта